Баршаға қайырлы кеш. Есімім Темірлан Мукашев. Мен Жапониядамын және осы видеода біз жапон тағамдарын татып көретін боламыз. Әсіресе сіз бәріңіз күтіп отырған жапон сушиін. Ендеше Қазақстандағы және Жапониядағы сушиіні татып көрейік, салыстырайық, қалай болатынын кеттік бастайық. Айтпақшы, тамақтанып отырғандарыңыз болса, ас болсын. Айтпақшы достар, бір ескерсетін жайт бар, сіз ойлап қалмаңыздар, бұның барлығымен бір күнде бір кеште таттым деп, олай емес. Жапонияда шамамен 9-10 күн болдым, соның дейін тамақтанбайын ба, сол кезі дейтін жапон тағамдарын татқанда, соның барлығын қосқанда бір видеоны шығардым. Осылай жапон тағамдарын татып көру дегенде, Осакада, Киотода жүргенде және Токиода түрлі-түрлі қалалардан жүріп, осылай татай бердім, жеп көрдім, осылайша енді бір видеоға барлығын жинап тастадым, сондықтан соны ескеріңіз деп айтқым келіп тұрғаным. Қараңыздар, оқырмандарым, Жапонияда көптеген мейрамханаларда осындай балауыздың пластиктан жасалған жасанды тағамдар болады. Бұл өте шынай болып көрінеді. Осылайша сен белгілі бір тағамды татар алында түрін көре аласың. Шамамен қандай болады дегенде, бұл өте шынай. Мына жерде тұрған бар бір салатты жеп қойғым келіп тұр. Соншалықты шынай болып тұрады. Тіпті сорпасына дейін жасап қояды. Тәрелке былай тұрады. Сорпасы төгілмей, яғни бұл да бір мөлдір балауыз ғой. Сондай бір өте керемет деп жасайды. Бұл да біздің Қазақстандағы бір кәсіпкерлерімізге бизнес идея деуге болады. Достар, мен қазір бір суши барға келдім. Токиода сондай үлкен бір суши желісі бар. Сол жерге келдім. Енді қазір мында ас мәзірінен сушиға тапсырыс берейік. Мына жерде жазылған қалай дұрыс жеу керек. Бірінші осы сояны құясың, осылай қолмен немесе таяқпен алып маласың, қолыңды сүртесің, сосын жейсің, короче, да? Міне қанша түрі суши бар. Неше түрі бар сушидің? Осындай ролдар да бар. Ролдар туралы қазір сіздерге бір қызық ақпарат айтамын. Өте маңызды. Және осындай сеттар бар да мында. Байқап тұрғанымыздай. Мәссаған неше түрлері бар мында. Так, сосын сусындар. Окей, ал бастайық. Қандайына тапсырыс берейік? Қайсы дәмді болып көрініп тұрады? Так, маған дәмді сияқты болып тұрғаны. Так, давай-ка осыған. Мәсе, орша жазылған мында асында. Морской угір дейді. Мұнда мәзір көк тілде жазылған, сонымен қатар орыс тілінде де жазылған екен. This and this. This. Yes. This. And this. Мына жерде ролдар бар екен, осы ролдарға да тапсырыс берейік. Так, the same, royal salmon, California, California, okay, California, okay, this. Бірнеше затқа тапсырыс беріп қойдым, сушиінің неше түріне, сосын Калифорния деген ролдарға да тапсырыс бердім, қазір енді татып көреміз. Қараңыздар, бұл суши емес, бұл роллы дейді, ал суши деген осындай болады суши. Түсіндіңіздер ғой да? Роллы, суши. Роллс дейді алғанша, суши дейді. Енді қараңыздар, негізі осындай ролдар, бұлар дейдің жапон тағамдары емес негізінде.
бұл дейтін кәріс тағамдар, яғни Кореяның тағамдары, роллы деген осындай. Сондықтан нағыз роллыны кәдімгі майын ағызып, мен ролдарды Кореяға барғанда татып көремін. Осы Жапонияға кейін Кореяға барамын және кәріс тағамдарын татып көремін. Сол жерде мен дейтін неше түрлі роллыды жеймін. Ал әзірге Жапон тағамдары, нағыз Жапон тағам бұл дейтін суши. Сушины қазір біз татып көреміз. Жаңа көрдіңіздер, неше мен мотып қалдым, неше өне 5 па 6 ма түріне тапсырыс бердім, бағаларына да қарамадым. Енді контент үшін не істемейсің енді. Сол енді қазір татып көреміз. Нағыз оригинал сушины Жапонияда, Токиода, бүткіл Токио бойынша ең күшті отзывтары бар осындай бір мейрамханада. Негізі үйде жүргенде былайша суши үнемі жеп отырамын, айына шамамен бір екі рет жеймін. Сондықтан менің пікірім сеніңіздер, мен сушины жақсы көретін адаммын, сондықтан қазір айырмашылықты да айтып бере аламын деп өз-өзіме сенімдімін. Ал көрермендерім, Бисмилля деп бастайық. Тамақтанып отырғандарыңыз болса, ас болсын. Ал жайлап татып көрейік осыны. Қайсынан бастасақ болады? Осында кішкентайынан бастайық. Жалпы бұл көлемі кішкентай екен сушилардың. Ойладым, мен осындай болады деп әр біреуі. Ең кішкентайы осындай бола ма десем. Так. Сосқа маламыз. Әйтеуір бұзылып қалмаса болды. Ал кеттік. Соусы. Ой-ой-ой. Васаби көп жағып қойдым. Мұрнымнан шықты о. Дәмі дейтін, енді сезіп тұр, күріш пен балық екені. Қарапайым балық бар о. Енді селедка болсын. Сол селедканың үстіне күріш қойып қойдық. Сондай дәм шықты енді. Қазір осындайын татып көреміз. Үстінде бір деңесі бар. Васаби сіз жейтін болармын. Әйтпесе васаби дәмін бұзып тастай ма? Кішкене соус. Дәмін айтатын болсам, үстіне бір укропа, сондай сияқты бір пияз кішігірім сондай септі ғой. Міне осындай да. Соның дәмі қатты шықты, осындай балық, қараңыздар, астында. Бәрі жүнделет, қазір татырыңыздар, бәрін орында қоямыз. Балықтың дәмі өте тәтті. Әнді тәтті соус қосылған, қорылған, үстіне тәтті соус жағылған сондай балық. Балықтың тілімі өте үлкен. Дәмдері жаңағы сушимен бірдей екен ұқсайды. Сол қуырылған балықтың дәмі шығып тұр, күріштің дәмі жоқтың қасы, сосын тәтті соус жағылған. Дәмдері өте ұқсас жанағымен. Қараңыздар түрі қандай. Дірілді көзі. Бұның дәмі ерекше екен. Сегіз аяқтың шайнағаны сезіледі, андай кішкене бір желе сияқты, резинке сияқты бір сондай болып тұрады. Және сегіз аяқ қуырылған екен, кішкене былайда андай күйіктің дәмі шығады. Сонымен қатар тәтті екен. Сол баяғы сол тәтті соус құйылған екен үстіне. Ал енді біз осындай роллы татып көреміз. Қараңыздар. Калифорния дейді. Ал кеттік. Дәмі енді өте қызық, тәп-тәтті ішінде. Қанша микс, қанша ингредиент, соның барлығы жегенде өте тәтті болып тұрады. Өте тәтті дәмді рол. Yeah, upstairs. Ал кеттік.
Мені көрермендерім маған шотты қолыма ұстатты, жоғарға мініп төлейсің деді. Бағасы 2823 йен. Көрдіңіздер ма, ақшаны барлығын автомат түрде шығарып берді. Автомат, ақшаны ұсақтап беретін арнайы автоматтар бар. РК Топ Визас. Барлық елге виза жасау. Жапония туралы бірінші видеодағы Осака қаласында тұратын ерке болан есіңізде ма? Ол мені өз отбасымен бірге мейрамханаға апарды. Өте ерекше мейрамхана. Бұл мейрамханада тағамдарды роботтар жеткізеді. Шикі еттерге тапсырыс бересің, роботтар тапсырысыңды алып келеді. Табақтарды роботтан шешіп аласың да, сосын үстел ортасында орналасқан газға шикі етті қойып, тордың үстінде өзің қуырасың. Артық табақтарың қалса, қайта робот даяшаға тиеп жібересің. Бұл мейрамханада сыйыр етінің екі түрі бар. Қалың әрі қысқа ет, және ұзын әрі жіңішке. Мысалы, бұл табақта сыйырдың өте жіңішке етіп кесілген еті. Басында қызыл сұйықты, қанба десем, тәтті соус екен. Қуырылып дайын болған етті тап сондай тәтті қызыл соусқа малып жейміз. Бірінші қысқа әрі қалың түрін жеп көрдім, дәмі енді ерекше. Өмірімде тәтті етті бірінші рет жедім. Оңай шайналады, өте дәмді, қатты ұнады. Суши ролдарды орайтын нори деген кепкен балдырмен жеуге болады. Енді ұзын әрі жіңішкесі, одан да жақсы. Тәтті соустағы қытырлаған ет. Тағы бізге орам жапырақтан жасалған тағам келді. Ролға ұқсап қалатын нәрсе. Ашшы теңіз кеспесі де келді, ішінде неше түрлі теңіз тағамдары туралған, өте ашшы, тіпті тамаққа тиді. Аз шаяндарды да қуырып жейміз. Фольга ыдысында балқып жатқан ірімшікте сарымсақ қуырылуда. Тауық еті де келді, кәдімгі тауық етінің кәуабы сияқты. Тек тәттірек, өйткені тәтті соусқа малып жейміз. Сиырдың бауыры міне, бұны да жеп көрдік. Міне, мен қуырылған жүгеріден жасалған тағамды жеп отырмын. Қытырлақ, дәмді, тәтті соусқа да малып жеуге болады. Ал сол мезетте Даяша ханым келіп, біздің үстеліміздегі ласторды ауыстырып береді. Отқа еттің майы ағып тамып, үнемі өрт көтеріледі. Әлемдегі ең қауіпті, енді у жағынан ең олы балық фугу. Бұл балықтарды тіпті ұстауға да болмайды. Неге? Өйткені терісінде өте кішкентай өткір тікенектер бар. Сол тікенектер қолға кіріп кетсе, бұл дейтін енді өте қауіпті, өйткені у жібереді. Тікенектері де уланған, сондықтан адам өліп қалуы мүмкін. Сонымен қатар таңқаларлықтай, бірақ сол фугуны жеуге болады. Әрине оны жай ғана ұстап алып, аулап алып жей беруге болмайды. Бұны арнайы аспазшылар дайындайды. Бұл аспазшылар фугуны дайындау үшін 2-3 жыл бойы университетте оқиды, үйренеді, сосын ғана істеріне, жұмыстарына кіріседі. Ендеше фугу балықтарын дайындағанда ішінен арнайы уланған жерлерін алып тастайды. Бұл өте қиын процесс, өйткені кішкене бір жерін зақымдатып, у ағып кетсе, енді оны адамға берсең өліп қалады. Ендеше жыл сайын Жапонияда 100-ге жуық адам фугу балықтарын жеймін деп уланып өліп жатады. Былайша 100 адам деп санап қарасаң, көп сияқты. Негізінде проценттық сәйкестік жағынан қарасаң, бұл өте аз сан. Өйткені фугуды Жапонияда өте көп жейді адамдар. Көп жағдайда адамдар фугуны жегеннен кейін уланбайды, бірақ кейбір жағдайлар болып отырады. Осылайша жыл сайын Жапонияда 100-ге жуық адам уланып өліп жатады. Жапонияда осы көптеген супермаркет
маркеттерде және тағам сататын дүкендерде байқағаным, осындай суши тәрізді, сушының үлкен түрі ма, бұл білмеймін немесе, бұл мүлдем суши емес па, солай бір күріш пен балықтың қоспасы аралас болып тұрған бір. Олардыкінше мен дейтін самса дейм өзімше. Біз неге баймыз? Біз нанға баймыз, етке баймыз. Сондықтан бізде үш бұрыш, үш бұрыш ішінде самса жасаймыз, иә. Ал олар неге бай? Күріш пен балыққа бай. Сондықтан олар үш бұрыш ішінде сондай бір күріш пен балықтың қоспасын былайша енді мен самса деймін бұндайды, сондай етіп дайындайды. Соны татып көрейік, жеп көрейік, бұл не екенін. Міне, иісінен енді сушиға ұқсайды. Жалпы былай да сушиға ұқсайды. Әрбіреуі 120 жапондық иен тұрады. Бұл шамамен 500 теңгеге таяп қалады, немесе 500 теңге 450 теңгеде болады. Жеп көрейік. Атауы бұл дейтін күріш шарлар деп аталады екен. Өте құрғақ екен. Күріштен басқа дым жоқ екен. Ішінде мында терең, өте терең жерде бірдеңе бар екен. Дәмі енді бір ашы икрама шие екен. Ашы шие. Бұл жаңғағы құлап қалған. Осындай құр күріштің ішіне шие тығып қойған ғой. Өте құрғақ және шие ашы, маған ұнамай жатыр. Жарайды, келесін татып көрейік. Келесінің түрі қызғырақ, осындай иісінен сойға малған күріш сияқты. Бұл да құрғақ екен, бірақ дәмі бар. Қандай да болмасын, бір дәмі бар. Жаңағы құрғақ жай ғана күріш болса, осының дәмі бар. Бір сояның дәмі шығып тұр, ең болмаса. Осы қызғырақ енді, дәмі жағынан да түрінен де, бірақ сонда да жалпы ұнамай жатыр. Жай ғана күріш, ішінде дым жоқ. Сыртынан қарағанда дәмді болатын болар деп ойлайсың да, сатып алып жеп қарап жатсам, құр жай ғана күріш, қызық емес екен. РК Топ Визас. Барлық елге виза жасау. Осындай. Шүлмектерге арналған қораптар болады ғой, пластикалық. Соның үстінде отырмын, және үстел де содан жасалған. Иісінен экранның иісі ұрып тұр. Ас болсын, татып көрейік, қалай болатын. Сорпаның осқыны енді оңдып тұрған жоқ. Ал жеп көрейік. Асында күріш бар екен. Бұл енді асша янба креветкі ғой. Өсінде жұмыртқа. Барлығын бетіп жіберейік. Ой бай, асты не ану? Күріш қой тұрған дейтін. Құрғақ күріш. Мына сорпаны ішіне құйып, солай жеу керек болар, бірақ сорпаны дәмін тартып көрейік бірінші. Иісі ұнап тұрған жоқ, түрі де ұнап тұрған жоқ, ішінде не анон сосын, ашы ма жоқ тартып көрейік. Ашы емес, кәдімгі балықтың дәмі сосын, балық сорпасы ғой мынау аты. Балықтың сорпасы екен, мынау не, мынау не. Бірілдекті қараң шығандай. Істеп көрейік, бісмелі әлі. Дым дәмі жоқ, өте оңай жерінеді.
на жоғарындағы. Оның бәрін не болса да, осын бәрін төгуің керексің ішіне. Араластырасың, сосын ішесің сорпа етін. Ана васаби ішінде жібіп, ашы болып кету керек. Ішінде лимон бар, сосын міне. Туралған осындайлары да бар. Бұл жерде барлығын араластырып жатым, өткені жартысын жеп қойдым. Ең дәмді жерлерді жоғарыда жатты, соны бәрін жеп қойғасын. Енді былай кішкене араластырып жіберіп, әйтпесе құр күріш жемейін деп. Так болдым мен, тауыспадым аяғына дейін. Осылай қалдырып отырмын. Дәм жағынан жалығып кеттім. Жай ғана күріш жей беріп, дәмінен жалығып кеттім шыны керек. Болды, ары қарай кеттік енді. Әлі жұмсақ, неге? Сондай болу керек па не? Тек қана осы жерлері ғана қуырылған, ал өзі денесі жұмсақ сияқты. Жаңа қуырылып жатқанда, мынау дейтін бұлай үлкен. Сезіледі бір қуырылған, бір деңе жеп жатқанында. Бір жағымсыз иіс бар ма? Енді мұна жерлерін бітірдім. Мұнан өзін жегін келмей тұр. Білмеймін. Аяғына дейін пісікпегенін сияқты. Ішінен су ағып отыр. Мұнау дейтін меніңше сыра ішіп жатқанда жеуге керемет кететін сияқты. Қараңыздар қандай дірілдік. Қой, осы жерден тастайын. Арғарай жегім келмей тұр. Арғарай жесем, бүгін тәбетім қашып кетті. Жарайды. Жалпы дәмін айтатын болсақ, бір әрін шайналатын қатты резинке желе сияқты. Және бұл қуырылған енді бір түтіннің күйген күйік дәмі сондай сезіледі. Болды ондай алып баратқан, ондай ештеңе жоқ. Шамамен 1800 теңге тұрады осы бір. РК Топ Визас. Барлық елге виза жасау. Бұндай кофехананы ғаламтордан көрген шығарсыздар. Бұл 2D кофе. Іштегі жиһаз бен барлық заттардың қабырға бұрыштары қара түспен боялған. Ертегі әлемінде жүргендей сезім пайда болады. Тіпті мәзірдің өзін қараңыздар. Сол мультик стилде жасалған. Торттары мен пешеналары да суреттелген сияқты. Міне осылай суреттеледі екен. Қараңыз достар, осындай автоматтар Жапонияда өте көп, бұл тек Токиода емес, ал Жапонияның кез келген қаласында. Бұл жерде хот-догтар сатады, көбіне сусындар, сонымен қатар балмұздақ та, тағы да басқа ұсақ-түйек керек заттар. Ендеше осындай жәшіктер неге көп?
Өйткені Жапонияда жер қымбат. Мысалы, сен дүкен бірден ашам десең, бұл өте қымбат. Сондықтан кейбір бизнесмендер осындай автоматтарды қоя береді әрбір жерге. Осындай автоматтар әрбір ұшта бар. Бұл асыра сілтеп айтқан емес, ал шынымен әрбір ұшта осындай автоматтар. Осы көшенің ана бұрышында осындай автоматтар тұр. Мына бұрышта да сондай автоматтар тұр. Қай жаққа барма, әр көшенің бұрышында осындай автоматтар тұрады. Метрода да өте көп, кассаның қасында, платформада, баспалдақта. Сосын дейтін, жалпы кез келген жерде осындай автоматтар толып тұрады Жапонияда. Міне мысалы, бұл жерде дейтін коробкадағы шырындар. Мына жерде көбіне арақ шараптар. Ал бұл жерде фотоға түсуге болады. 3-4, 45-35 етіп, кабинка осындай жасыл фонымен. Ар жағында өзің фонның түсін таңдайсың, қандай керек саған, көк па, ақ па дегендей. Қазір осы бір сусын сатып алып көрейін. Бізде назар аударыңыз, хот дейді. Яғни жылы осылар, кофелар мені. Мысалы осын татып көрейік, крафт ко, крафт бос дейді, латте енді. Ішсем тек қана латте ішемін, сондықтан сол крафт босты татып көрейік, латте. Хот деп тұр айтпақша. Так, бағасы 120 йен. Сосында жерде ақша қайтарылды. Артық ақша мен дейтін 500 ен салдым, 380 қайтарылды. Уау, жып-жылы ғой дейтін. Ысы емес, салқында емес, байша енді жылыда емес, ал жып-жылы кәдімге. Өте жылы, керемет. Енді іш көрейік соны. Латте дейтін, мәне осындай ғой. Қандай жып-жылы сүт ішіп жатқан сияқтысың. Киотоның көшесімен келе жатсам осында жерге. Инсайт, окей? Окей. Такой арке. Хир. Yes. Окей. Так. Сикс. Сикс. Киотын көшесіме келе жатсам, такояки деген бір сондай шарларды көрдім. Yes. Okay. Соны татып көрейік. Октопус, октопус дейді, андай сегіз аяқ дейді. Соны сегіз аяқтан жасалған шарлар, осындай домалақ-домалақ, соны алты данасын сатып алудамын. Көрейік не екенін, татып көрейік жапониялық тағамдарды. 400 йен тұрады. Шамамен мың жарымға таяп қалады. Окей, аригато. Қандай тәтті кетчуп сияқты соус қосылған. Аригато. Ал, бісміллә деп татып көрейік. Дәмі қандай екен айтсам, балықты фарш етіп, ұсақтап тастаған, соның барлығын сосын бір шарға қысып тастап, оны қуырған дәм шығады. Оған қоса тәтті соус, сосын жасыл специяларды да қосқан, иә? Негізі дәмді, өте дәмді. Қазір мен Киотода бамбуктар орманда жүрмін, сосын кезекте тұрмын, мында дейтін күріш шарлары сатылады. Ұзын кезек, мен соңғымын, осылай айналып ана жақтан сатып аламын. Тәтті күріш шарларын татып көрейік. Сондай горелкалармен дайындайды. Бұл дейтін сыртқы терісі, бірақ ненің терісі түсініксіз, дикі кабандыкі болар. Бұл дейтін мал ет, сиырдың тілі, бұл білмеймін не екені. Етті кәдімгі андай горелкімен күйдіреді. Қызық екен. Тәтті чипсылар, картоп яғни. Бұл да үлкен тілімдері, әлде жоқ па? Міне осылар чипсы. Ай,
Кончила. Ван. Крыш. Шарлары. Татып көрейік. Аригато. Міне осындай бір сұйық тәтті соустың ішіндегі күріш шарлары. Қай жері күріш, мен түсінбей тұрмын. Бірақ не болса да татып көрейік. Енді түсіндім қалай. Мен деген шар. Міне осылай болып тұрады. Өте жұмсақ. Бұл күріш. Күрішті барлығын бұлай қысып тастаған ғой. Қатты сулайды, сосын бұлай қатты қысып тастайды, бір шар жасап, домалатып-домалатып, сосын осындай тәтті соустарға тығады. Осыдан сосын шар болады осындай. Жалпы, қарапайым күріштің дәмі шығып тұр. Сыртында бал сияқты тәтті соус болды. Басқа ондай ерекшелік жоқ. Болды достар, осылаймен Жапон тағамдарын тату видеосы аяғына жетті. Алда жаңа саяхат болады, Корея мемлекеті, сондықтан көп қатты алыстамаңыздар. Ал егер менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, онда Темірлан Мукаш YouTube арнасына осылай подписаться, жазылып, subscribe басып жіберіңіздер. Менің подписчигім болыңыздар. Алда жаңағы видеоларды сонда жіберіп алмайсыздар, және маған да үлкен қолдау болады. Ендеше болды, Кореяда көріскенше.